Облыс орталығында қазақ күресінен қызылжар барысы турнирі өтуде. Барлығы жарысқа сайдың тасында іріктелген 32 палуанға түсуда. Жігіттер әр аудан намысын ту етіп, жарыс жеңімпазы болуды көздейді. Іріктеу кезеңінен іркілмей өткен екі саналақ шілде айында өтетін Қазақстан барысы республикалық сайысында теріскей намысын қорғайды. В нем принимают участие такие именитые. Бұл жарысқа атақты палуан әлем чемпионы Алтынбек Аусағитов қатысуда. Өңірімізде төл күресімізді дамыту үшін ауқымды жұмыстар атқарылуда. Қазірдің өзінде облыс бойынша мыңға жуық бала қазақ күресімен айналысады. Болашақта Алтынбек сияқты чемпиондар шығатынына сенім мол. Бірінші болып жігіттер жеребе тартты. Палуандардың қарсыластары белгілі болды. Бос кілемге бірінші болып қызылжарлық Әділет Мырзаш пен уәлихандық Қанат Өмірзақ шықты. Белдесу басынан жігіттер жеңіске жетуге ұмтылды. Бәсеке тартысты өтті. Кездесу басында қызылжарлық қарсыласына ұтымды әдіс жасап, жамбас ұпайына ие болды. Осы ұпай кездесу тағдырын шешіп, қызыл берендегі палуан жеңімпаз атанды. Белдесу жақсы өтті. Ол қарсыласым ағамыз болады бізге. Бізге без алды тренировка істеп жүрміз. Бұл күні мен сене оказался. Қазақстан барысы болға. Сосын дзюдо спортынан әлем чемпионы және олимпиада чемпионы болға тырысам. Уақыт өткен сайын кіл мықтылар анықталуда. Кездесулер тартысты өтуде. Келген көрермендердің де қарасы қалын. Жалпы өнерімізде қазақ күресі қарқынды дамып келеді. Шығып жатқан чемпиондар да аз емес. Төл күрестен облысымыздың бас бапкері Төлеген Жетісбаевтың сөзінше, солтүстік қазақстандық палуандар бүкіл республикалық рейтинг бойынша үздік үштікке кіреді. Былтыр ғана теріскейден қазақ күресінен алғашқы әлем чемпионы шықты. Биылғы таңда көшпенділер ойын болады Астана қаласында қыркүйек айында. Сол жерге біздің облысымыздан, клубымыздың атымыздан үш палуан қатысады. Оның бірі Қайырбек Батырхан, екінші Қалымбек Еркебұлан. Жалпы командалық жарыстарды қарасақ, біз елімізде облысымыздың палуандары жеткен жетістіктері Қазақстан кубогы бар командалық жарыста. Үш жыл қатарынан үштікте болдық. Төрт жылда бір рет болатын фестивальді ойындары, ақбидай ойындары бар, халық ойындары бар. Сол жерде біздің палуандар, осы қызыларландардың палуандары Қазақстан бойынша командалық есепте екінші орын алғанбыз. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаз атанған палуан алтын белбеу мен 500 000 теңгеге ие болады. Нұрасыл Ахмет, Шерняз Иманов, МТРК.